Сәлеметсіздер ме? Цистит дегеніміз не? Цистит қуықтың зәр шығарудың шырышты қабатының қабынуы. Көбіне әйелдерде жиі кездеседі. Себебі олардың зәр шығару өзегі қысқа болады. Түрлері: бірінші, жедел цистит, кенеттен басталады, белгілері айқын. Екінші, созылмалы цистит, ұзақ уақытқа созылады, жиі қайталанады. Үшінші, инфекциялық цистит, бактериялардан пайда болады. Төртінші, интерстициальды цистит, инфекциясыз қуық қабырғасының созылмалы қабынуы. Бесінші, геморрагиялық цистит, зәрде қан пайда болады. Себептері: суық тию, жеке гигиенаны сақтамау, иммунитеттің төмендеуі, жыныстық жолмен берілетін инфекциялар, зәрді ұзақ уақыт ұстап жүру, қант диабеті, жүктілік кезіндегі өзгерістер. Белгілері: зәр шығарғанда күйдіру, ашту, жиі зәрге бару, іштің төменгі бөлігінің ауруы, зәрдің лайлануы немесе қан араласуы, дене қызуы, кейде. Асқынулары: пиелонефрит, бүйректің қабынуы, созылмалы түрде ауысуы, бүйрек қызметінің бұзылуы, қан кету геморрагиялық түрінде. Алдын алу жолдары: суықтан сақтану, күніне жеткілікті су ішу 1,5-2 литр, жеке гигиенаны сақтау, зәрді ұзақ ұстамау, дұрыс тамақтану, инфекцияларды уақытында емдеу. Емдеу жолдары: антибиотиктер, дәрігер тағайындауымен, қабынуға қарсы және ауырсынуды басатын дәрілер, көп сұйықтық ішу, аяқты жылы ұстау, фитопрепараттар, дәрігер кеңесімен. Егер де сіз үй жағдайында циститті емдегіңіз келсе, алдыңғы видеода циститті емдейтін рецепттерді көре аласыз. Осы рецепті жасап ішсеңіз, циститтен 2 күнде құтыласыз. Үй жағдайында дайындалатын пайдалы рецепттер керек болса, менің каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып, қоңыраушаны басып қойыңыз. Мені жоғалтып алмас үшін. Сау болыңыздар, ем болсын.